Су тазартқыш қазандықтар пайдалануға берілмек. 2014 жылы басталған құрылыстың барлық бөлігіндегі жұмыстар легі аяқталды. Қазіргі таңда қондырғыларды іске қосу алдындағы тексерістер жүргізіліп жатыр. Еділ суын сүзгіден өткізетін қазандықтар қала халқының 80%-ын таза сумен қамтиды деп күтілуде. Қаламыздағы су тапшылығына байланысты қолға алынған мәселе оң шешім тауып, ел игіліне осындай алып қазандықтар пайдалануға берілмек. Франция елінен әкелінген қондырғылар жұмыс процесіне толықтай дайын. Қазіргі таңда қазандықтар іске қосар алдындағы жұмыстар жүргізілуде. Еділ суын тәулігіне 30 мың текше метрге тазалайтын нысан қазіргі таңда құрылыс жұмыстар аяқталды. Іске қосу баптар жұмыстарын жатырмыз. Осы 42 айының соңы қазан айының бастарында толықтай іске қосу жүгіру жоспарланып тұр. Оның жобаның құны 2 миллиард 600 теңге тұрады. Республикалық бюджеттен, жергілікті бюджеттен толықтай қаржыландырылды. Оның мақсаты кезінде біздің қаламыз қала болғалы кезі 45 мың халыққа ғана арналған су тазарту қондырғысы болатын. Ол қазіргі таңда ескіріп, қаламызда кезекпен су беру кестеге сәйкес беріліп тұр жазды күндері. Ол нысан қосылған жағдайда үздіксіз қаланы сумен қамтамасыз етуге жасалған жоба болатын. Жаз мезгіліндегі су беру кестесі көпшіліктің көңілінен шықпай, тұрғындар кей жағдайда арыздануға дейін барғанда уақыттар болды. Енді бұл қазандықтарды пайдалану арқылы үздіксіз ауыз су беріліп отырады. Су тазартқыш имарат 4 қазандықтан және 2 жұмыс бөлігінен тұрады. Су тазартқыш қозғалтқыштың екеуі еділ суын қабылдап, сүзгіден өткізу жұмыстарын атқарады. Ал қалған екеуі тазартылған суды сақтап, одан әрі пайдалануға жіберіледі. Тәулігіне 30 мың текше метрге дейін ауыз су тазартатын қондырғы қазан айының басында алғашқы сынамалық жұмыстарын бастайды. Еркін Қарасайұлы, Баққали Зиядинов, Каспий Ақпарат.